Қаржылық мониторинг агенттігінің Алматы қаласы бойынша департаменті алтын құймалар мен құрамында алтын элементтері бар косметикалық өнімдерді сататын интернет дүкен атын жамылған Innova Gold қаржы пирамидасының жолын кесті. Ұйымдастырушылар сенгіш азаматтарға күмәнді жобаларға қаражат салып, клиент өзімен бірге басқа салымшыларды әкелсе, бонустар есептеуге уәде берді. Азаматтардың салған қаражаттары Innova Gold веб-сайтындағы салымшының жеке кабинетінде көрсетілді, алайда сайтты пайдаланушылар іс жүзінде өз қаражаттарын ала алмады. Салымшылардың жалпы саны 1300-ден астам адам қаржы пирамидасының қызметінен келген шығын анықталуда. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеп тексеру аясында ұйымдастырушыға қатысты 2 айға дейін қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасы тағайындалды. Сондай-ақ қаржылық пирамиданың басқа заңсыз әрекеттерге қатысы анықталуда. Қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды қырағы болуға және жинақтарын күмәнді қаржы институттарына салмауға шақырады. Егер сіз немесе сіздің туыстарыңыз Innova Gold қызметінен зардап шексе, агенттіктің сенім телефонына немесе аумақтық департаменттерге хабарласуыңызды сұраймыз.